Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгінгі біздің тақырып қысқы ойын, зимние игры. Бүгінгі сабақта қыста ойналатын ойындар туралы оқисың. Познакомишься с видами зимних игр, жалғаулықтармен танысасың. Познакомишься с союзами. Жаңа сөздер: шана, шаңғы, тону, мұз, аққала, қырау. Обратите внимание на выделенные специфические звуки казахского языка. Жаңа сөздерді жаттап алыңдар және сөздік дәптеріне жазып қойыңдар. Жаңа сөздерді үйренейік. Шана, шаңғы, тону, мерзнуть, аққала, снеговик, қырау, иней, мұз, лед. Есте сақтаңдар. Айтылым 62 бет. Балалар, мына суретке қарап, мына сұрақтарға сәйкестендіріп, әр баланың іс-әрекетін, сөздерін айтып беріңдер. Ребята, соотнесите высказывание героев рисунка. Мысалы, менің шанам зулап келеді. Кто из детей может это сказать? Кім айтады? Зулап келеді, мчится, шана. Дұрыс. Мына бала айтады, я? Менің шанам зулап келеді. Қайталаймыз, ребята, повторяем. Менің шанам зулап келеді. Зулап келеді, мчится. Шаңғы теуіп жүрмін. Теуіп жүрмін, катаюсь. Молодцы, дұрыс балалар. Шаңғы. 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 Келесі. Тондың ба? Үйге қайтайық. Кім айтады, балалар? Тондың ба? Ребята, слово тондың ба? Замерзла ли? Замерзли. Үйге қайтайық. Вернемся, қайтайық үйге домой. Кім айтады, балалар? Конечно, обычно это взрослые люди. Аққала жасау оңай ғой. Аққала жасау оңай ғой. Оңай, легко. Делать снеговика легко. Кім айтады, балалар? Дұрыс. Мен коньки тепкім келеді. Смотрите, ребята, тепкім келеді. Мы такой грамматическую форму проходили. Это желательное наклонение. Я хочу кататься на коньках. Мына бала айтады, да? Коньки тепкісі келеді. Қараңдар, мәнерлеп сырғанай аламын. Ребята, выражение мәнерлеп сырғанау – это фигурное катание. Кім айтады оны? Әрине, мына бала айтады. Қараңдар, смотрите. Жетінші, я терезені қырау басқан. Ребята, қырау – новое слово. Қырау – иней. На окнах иней. Аяз өте күшті. Мороз очень сильный. Кім айтады, балалар? Кто так может сказать? Этот вопрос открытый, да? 8. Мұздан үйді қалай салады? Үй, дом қалай салады? Как строят дом из льда? Мұздан. Әрине, мына қыз айтады, да? Потому что у нее взгляд, и она смотрит. Асықпай қайтала. Қайтала, ребята, это выражение знакомое для нас всех. Повторяй. Асықпа, не торопись. Құлап қаласың, упадешь. Ну, здесь уже понятно, да, кім айтады, балалар? Мына бала айтады, я? Асықпай қайтала, не торопись, повторяй.
Құлап қаласың, упадешь. Енді 7-й вопрос. Я терезенің қырау басқан, аяз өте күшті. Догадайтесь сами. Кто может сказать? Жақсы балалар, келесі тапсырма. Қысқы ойындарды білесіңдер ме? Қане, қандай қысқы ойындарды білесіңдер сендер? Жақсы, көрейік. Мынау қандай ойын балалар? Мынау қандай ойын? Әрине, бұл хоккей ойнау. Играть в хоккей. Мынау қандай? Мынау қандай? Я, дұрыс, аққала жасау. Делать, лепить снеговика. Мынау қандай ойын балалар? Шаңғы тебу. Кататься на лыжах. Мынау қандай ойын? Әрине, шанамен сырғанау. Кататься на санках. Және коньки тебу. Кататься на коньках. Посмотрите, ребята. Шаңғы тебу, коньки тебу. Кататься и шанамен сырғанау тоже кататься переводится, да? Но смотрите, шаңғы и коньки тебу мы катаемся на ногах, да, сами движение создаем. А сырғанау скользить вот переводится. Запомните вот это. Келесі тапсырма запомните и можно записать. Келесі тапсырма. Оқиық 63-ші бет 3-ші тапсырма. Мына сурет бойынша мәтін. Мен күн сайын орталық алаңға барып ойнаймын. Орталық алаң центральная площадь. Бүгін аяз, бірақ жел жоқ. Мүлде тоңған жоқпын. Бүгін Айгүл екеуміз ақала жасадық. Маған бәрі мүсінші Мирхат деп ат қойыпты. Алаңда басқа да балалар ойнап жүр. Көрші бала, сосед, Жанат, шанамен сырғанады. Ал Қанат мұз қалашығының қасында конькимен сырғанап жүр. Қасында рядом. Айгүлдің де коньки тепкісі келеді. Оның аяздан беті қып-қызыл. Көрші әжей де таза ауаға серуендеуге шығыпты. Серуендеу, прогуливаться. Әжей балаларға қызықтап қарап тұр. Любуется детьми. Алаңда уақыт тез өтеді, әрі көңілді болады. Алаңда ешкім тоңбайды. Тоңбайды не мерзнет. Жақсы балалар, мәтінді өздерің бір рет оқып шығыңдар, прочитайте. Аудармасымен танысыңдар. Ознакомьтесь с переводом. Сравните. Енді балалар, қараңдаршы. Мұнда да, де, әрі деген жалғаулықтар бар. Есть союзы. Как же они переводятся? Давайте посмотрим. Алаңда басқа да балалар ойнап жүр. На площадке играют и другие дети. Значит, союз «да» переводится на русский язык союзом «и». Айгүлде коньки тепкісі келеді. Айгуль тоже хочет кататься на коньках. И Айгуль тоже, да? Здесь союз «и» подразумевает слово «тоже». Көрші әжей де, соседка бабушка тоже вышла прогулять. И бабушка тоже вышла прогулять. То есть союз «и» подразумевает слово «тоже». Алаңда уақыт тез өтеді, әрі көңілді болады. Проходит быстро, еще бывает весело. И еще бывает весело. То есть союз «әрі» тоже переводится как «и», но подразумевает «и еще». Хорошо, давайте подробнее остановимся на союзах. Посмотрите. Жалғаулықтар, союзы. Есте сақта. Мен, бен, пен. Және
Вот эти два вида союза мы очень хорошо с вами знаем. Они распространенные, да? Мен, бен, пен переводится союзом и. И, соответственно, по закону сингармонизма добавляются. Союз Жани тоже переводится союзом и. Союзы жалғаулықтар да, де прибавляется по закону сингармонизма и в переводе означает тоже, так же. И также Айнура хотела пойти. И тоже соседка вышла погулять. Да? Союз переводится еще, подразумевая союз и. И еще стало веселее. Допустим, было весело, а пришел клоун, и еще стало веселее. Клоун или, допустим, такое выражение. На улице ветрено, еще дует буран. Начался буран, да? Далада желді, әрі буран соғып тұр. Мысалы, да? И вот посмотрите на записи. Анар мен Қанат сырғанаққа барды. Анар и Қанат пошли на каток. Здесь, когда говорится как бы перечисление, употребляется союзы мен, бен, пен. Саша, Анель және Қайрат аққала жасады. Здесь делается акцент на союз и. Саша, Анель и Қайрат лепили снеговика. Маған шана да, шаңғы да керек. Здесь союз и переводится «мне нужны и санки, и сани». Когда нужно и то, и другое, или когда мы говорим и об одном, и о другом, употребляются союзы да, де, да, те. Бүгін күн ашық, әрі жылы. Посмотрите, да? Сегодня день ясный, а также и также теплый. Обратите внимание на виды союзов. Жақсы. Енді жазылым. Письменная работа. 4-ші тапсырма 63-ші бет. Да? Надо употребить союзы мен, бен, пен, да, де, әрі, және. И составить предложение. Ну, составьте, пожалуйста, 5 предложений, используя данные союзы, употребляя то есть опорные слова. Төбешіктен сырғанау, скатываться с горки. Шаңғы тебу, кататься на лыжах. Тоңу, мерзнуть. Аққала жасау, лепить снеговика. Мәнерлеп сырғанау, кататься на льду. Шана, сани. Хоккей ойнау, играть в хоккей. Унайды, нравится. Можете опираться на данный рисунок. Жақсы балалар. В учебнике опорные слова даны под вторым упражнением. Там тоже можете посмотреть. Я надеюсь, что у вас все получится. Союзы сендерге жалғаулықтар түсінікті ме балалар? Түсінікті болса, тапсырмаларды орындаймыз. Сау болыңдар балалар.